Премьер-министр Әлихан Смайылов Қытаймен арадағы жүк тасымалдау кедергілерін жедел түрде жоюды тапсырды. Ол нормативтік өзгерістерді дайындауға 3 күн уақыт берді. Қытайдың коронавирусқа байланысты көлік шектеулерін алып тастауы нұр жолы бақылау өткізу бекетінде коммерциялық жүк тасымалдаушылардың ұзын сонар кезегіне әкеп соқтырды. Ал өткізу бекеті толық күшінде жұмыс істеп жатқан жоқ. Тәулігіне 100-ден аспайтын жүк көлігіне ғана қызмет көрсетіледі. Бұл өз кезегінде жабдықтар мен құрамдас бөлшектерге мұқтаж инвестициялық жобаларды іске асыруға кері әсер етеді. Жалпы ел экономикасының дамуын тежейді, деді үкімет басшысы. Осыған байланысты енді кезек ақпараттық есепте орталығының қолдау.кз платформасы арқылы жүргізіледі.